Түркия мамыр айынан бастап бидай, сұлы және жүгері сынды шикізаттың импортына салынатын салықты бірден 130%-ға көтермек. Ал негізгі дәнді дақылдарды Анкара Ресейден алады. Бұл ресейлік дихандарға қаншалықты әсер етеді? Кейбір әріптесім Айсана бүгін осы тақырыпты тарқатпақ. Айсана, сөз өзіңде. Айсана, сендің дапырмыз. Рахмет. Әріптес, импортқа салық 1 мамырдан бастап қосылады. Түркияның ресми басылымы саналатын ресми газеттің жазуынша, бұған дейін импортқа ешбір салық салынбаған, ал енді бірден 130% қосылмақ. Бұл шара алдағы маусымда отандық астық өндірушілерді қорғау үшін қабылданып отыр делінген. Ал Ресейдің бидай экспортерлері одағының төрағасы Эдуард Зерниннің айтуынша, түрік билігі қабылдаған бұл шара айтарлықтай қорқынышты емес. Себебі ол ішкі нарықта ғана қолданылады. Ал жергілікті импортерлер шикізатты көптеп алып, күндеп, оның үстіне ақы қосып сатуға дағдыланған екен. Тек бұл өзгеріс құжат рәсімдеу процесін ұзартуы мүмкін, ал шикі өнімді сатып алудағы салық өзгермейді, дейді Зернин. Жалпы өткен жылдың 1 шілдесінен бастап Анкара Мәскеуден 10 миллион тонна бидай, 7 миллион тонна тұқым импорттапты. Студия, сөз кезегі өздеріңізде. Рахмет, Айсана.